Сәлем, бұл Мейірбек арнасы. Бүгінгі видеомызда достар өте керемет модқа обзор жасайтын боламыз. Бұл мод машина мод, яғни Audi 84 Quattro дейді, спорткар. Короче, осындай керемет машина. Бұл машина сендерге ұнайтын болса, давайте лайктарын басыңдар осы видеоға, и арнаға жазылыңдар, әлде жазылмаған болсаңыздар. Ал мен видеомды бастайын. Бұл машинаның тек қызыл түсінен бөлек тағы да бізде мынандай түрлері бар. Ақ түсі, и мынау өзімде бірінші рет көріп жатыр екен, негізі мынау спорткар нағыз, и мынандай түрі бар екен, сарысы. Так, мынандай и сұры бар екен. Жақсы өте. Бұл бұлай анимациясы бар екен, Open door деп есікті ашасың дегендей. Так, салонды байқауға болады осы жерден, спидометр бәрін, и отырып тұрып есік жабуға болады. Бұл машинаның состояниесі самолет қой енді бұл. Короче, өйтіп айдаған кезде байқасаңдар, ана газ басылады, ана жердегі скорость бәрі бар. Салон деген дерзкий. Бұл сұр түсі болса, и бізде мынандай бар, маған осын ұсынып тұр бар ғой. Наңғырың спойлер бар бұның үші мынандай. Және мына жақта осындай бар екен, спойлер бар. Мыналарға ұқсайтын екен да бірақ. Бірақ мынаның спойлері өзгеше екен, бірақ бағза жоқ. Бұл өте жақсы жасалған сияқты бұнысы. Міне қараң, өзгешелік бар, кәдімгідей еще боковойын көруге болады. Өте жақсы машина екен бұл. Ұшқан кезде бір 180-ге бірден көтеріліп, арқарай ұшып жүре ма деме, наңғырың. Осылай түсіп қалуға болады дегенде, енді еще міне наңғырың, еще андай не дейтін, дискісі бар дегендей. Қазіргі өзі шығып жатқан машина мотор өте жақсы жасалып жатыр, негізі бар ғой. Просто потолық. Өйткені қазір осы есік анимациясын жасап қойған. Бұл деген өте жақсы. Осындай керемет Audi Quattro дейтін спорткарлар бұл деген. Осымен тәмамдайтын сияқты, өйткені айтатын ештеңесі жоқ. Ал ендеше достар, мен осымен видеомды аяқтаймын. Бұл видео сендерге ұнаған болса, лайк басамыз, арнаға жазыламыз, әлде жазылмаған болсаңыздар. Келесі видеоларда жолыққанша аман, сау болыңыздар.